Құрметті көрермен, біз бағдарламаны қарай жалғастырамыз. Және де таңғы студияның төрінде әнші, блогер Әмірбек Шәкіш. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Рахмет. Көргенімізге қуаныштымыз. Енді жаңа біз осы жарнама барысында сөйлесіп жатырмыз. Енді әнді өзім жазам дейсің. Иә, сөзін, әнін. Сөзін де, әнін де. Aha. Бәрекелді, енді қазір қанша әнді өзің жаздың? Қанша сөз жаздың? Қазір таңда мен Тараз қаласындамын. Тараз қаласында танылмай жатқан таланттар өте көп, композиторлар, достарым бар өзім. Бәріміз бірігіп қалай отырамыз бір жерге отырып. Суымыз бен шемішкемізді аламыз да. Суымызды. Иә, шемішкемізді алып, гитарамызды алып отырып көп деген әндер шығарамыз. Қазір хит болып жатыр. Және де оны біз сыйға береміз басқа әншілерге. Сатамыз, сөйтіп қасымдағы бастар, достарым солай күн көреді. Композиторлар. Бірақ енді ол жігіттер қазір шыға алмай жатыр. Бірақ өз әніңді өзім жаздың. Бірақ өзім, иә, өзім жаздым. Енді ол жақ достар да көмектеседі. Енді сен оны, ол басқаны, жүрегімнің музасы атты әндерді өзің шығарғансың, иә? Иә. Және де жалпы қазіргі таңда репертуарыңда неше ән бар? Қазіргі таңда 3 ән бар. Бірақ жазылып аран жүріп қазір бітіп қойған әндер тұр, бірақ шығарып жатқан жоқ мен. Не себепті? Әлде бейне баянмен бірге шығарғым келе ме? Бір өлеңді я бейне баянмен шығарсам деген ниетте отырмын. Қалғандарын бір бір уақыт күтіп отырмын, бір қолайлы кезде бір адам өмірде болды бір. Соған қарай. Енді қай әнге, мысалы, қазіргі таңда қоржыныңда бар, қай әнге сен бейне баян түсірер едің? Жаңа айтып тұрсың, бір әнге. Музаға түсірер едім. Музаға әніне, иә. Дәмі кетіп қалған жоқ па? Жоқ, өйткені қалай айтсам, әнді көп біледі. Иә, соны айтып тұрмын ғой, оған бейнебаян қажет емес деп жатырмын ғой. Қырғыз елінде біледі, бірақ мен түрім танымайды. Әнді біледі, бірақ түрім танымайды. Соған бір түрімізді мүмкін танытамыз деген ниетпен. Қалай түрімді танымайды? Неге? Біздің Алматының көрермендері таниды. Айтшы, Жұлдыз, иә? Жоқ, мен жалпы келсем. Бірінші кезекте адам өзінің бейнесін, қалай айтсам, пиар етіп алу керек, деп танымал етіп алу керек. Сізден кейін ол кісінің әндерін толыққанды тыңдап жүреді. Енді жүрегімнің музасы атты әніңіздің тарихына келетін болсақ, жалпы қайдан шыққан ән? Жалпы шығатын әндерімнің барлығы бір өзінің тарихы бар. Бірінші жүрегімнің музасы шықты, содан кейін сен оны ол басқаны деген шықты. Бұйыртса тағы да Алматы көп алдайды деген өлеңім шығады. Алматы көп алдайды? Содан кейін... Енді барлық әндеріңіз махаббатқа байланысты сияқты. Басымыздан өтіп жатқан өмірде. Сюжет, сюжет, сюжет. Сол жағдайда әкеп шығарамыз да. Өмірде болып жатқан нәрсені музыка арқылы жеткіземіз. Айтылмаған сөздер бар, жеткізілмеген сезімдер бар. Мүмкін ба әлде біз қазір кім ол муза, кім ол жүрек жаралаған? Муза болды, ұмытылған ол. Ұмытылды, иә. Жарайды, енді қазіргі таңда байқап жүрміз, Инстаграм желісінде, ТикТок желісінде өте белсендісің. Жалпы күніне сен неше уақыт кетіресің осы әлеуметтік желіде? 4-5 сағат шығар. 4-5 сағат? 4-5 сағат. Мүмкін 3 сағат кей кезде. Анада, әнінбектер еген кезде күніне бір күнде 10 сағатта кем өткізбейміз деді ғой? Сен 4-ақ сағат. Маған блогер болады және де вайнер деген. Екі бөлінеді ол. Блогерлер күніге күнделікті өмірін жаңағы жеген тамағын, мінген көліктерін сабады. Мен ондайды салмаймын. Мүлдем ұнамайды. Қағидаң бар ма? Иә, бар. Мысалы, менің өзімнің пікірім, көп блогерлердің барлығымен араласам. Қазір топта жүрген блогерлердің барлығымен белсене араласам және де оларға сценарий жазам. Мен өзім негізі сценаристпін. Негізгі мамандығым актер. Блогерлердің жаңағы нелер бар ғой, социальный роликтер, соларға сценарий жазам және жақсы араласамыз. Бірақ ол ортаға барған кезде мен инстамаймын, фотка ұстап сторис түсірмеймін. Ондайға жоқпын, өзім сондай қағидам бар. Бірақ вайн түсіремін, халықтың көңілін тауып, халыққа бір пайдасы бар дүниелер болатын болса, бір әйтеуір артымыздан өсіп келе жатқан бір бізде көретін бір жүз сақты бір жастар бар шығар, соларға бір нәрсе берсек екен, бір пайдалы дүние болса екен, жаман нәрседен алыстап, жақсы нәрсеге қарай жақындаса екен деген ниетпен сондай нәрсе. Ал бірақ мүмкін мінген көлігімізді, ішкен тамағымызды салатын болса, олар мүмкін басқаша түсінуі мүмкін шығар, әлде более басқа нәрсеге қызыққанын қалаймын, чем блогерліктен көп. Өйткені қазіргі жастардың барлығы блогерлікке қызығып кетті. Блогер деген ол өнер емес.
өнер деген ол актерлар өнер деген болады, театр өнер деген болады, блогер деген ол өнер емес. Сондықтан жастарымыз блогерлікке қызықпаса екен деймін. Өйткені не бір мамандықтар бар мысалы. Мұғалімдер бар, архитекторлар бар, сондай мамандар жетіспейді. Ал көп блогерлер енді ашыза болса шындығым өмірлерін әдемілеп салады, күніге машиналарын түсіреді, содан кейін жастар қарайтта жұмыс істегісі келмейді. Ой, мен бүйте ұстам ғой, мен гиф өткіземін да, мен миллион ұстам, ажинамен алып жүрмейін ба дейді да. Өзі анау еріншектікке алып келетін сияқты да. Бір жағы бар, мүмкін мотивация да береді шығар. Сондай нәрсе. Енді бір сөзбен айтқан кезде жастарға дұрыс үлгі болу ол өте маңызды. Сол себепті біз жастарға тек қана дұрыс ақпараттар береміз және де өте-өте ақылды қонақтарды шақырамыз және де өнерлі қонақтарды. Тек қана Алматы арнасының көрермендері аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын, сенің де деніңіз сау болсын. Әмірбек Шәкі шалдарыңызда болған. Көп рахмет. Барлық жақсылық тілейміз. Біз де қуаныштымыз. Ал құрметті көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Ертең көріскенше. Сау саламатта болыңыздар. Көтеріңкі көңіл күй. Жұлдызды қонақтар. Пайдалы ақпарат. Жағымды жаңалық. Қызық дерек.
Көрерменге тосын сый. Таңғы студия. Алып шахарды бірге оятайық.